Астанада алименттен жалтарғандардың қарызы 500 миллион теңгеге жетті. Осылайша 8 мыңдай бала міндетті қаржылай қолдауын ала алмай отыр. Бұл жөнінде прокуратураның ведомствоаралық жедел жиында айтылды. Қазір құзырлы мамандар қарызын өтеуден қашып жүргендерге қарсы күресті күшейтті. Мәселен, бүгінге дейін 132 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған, ал 4-еуіне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Бұған қоса іздеуде жүрген 10-дан борышкер бар. Тығырықтан шығудың бір жолы ретінде еңбекпен қамту мәселесі қолға алынды. 100-ден аса адамға жұмысқа тұруға көмек көрсетілді, бірақ бұдан да қайран шамалы. Төлемеудің басты себебі көп борышкерлер жаңағыдай екінші жанұялардың болуы себебінен жаңа бірінші жанұясына ақшасы жетпеу себебінен төлемейді. Кейбіреулері бар, өздерінің бұрынғы жұбайларымен ұрысып керіскен нәтижесінде жаңағыдай төлемеу өз алдына міндет қояды төлемеу. Сол сияқты борышкерлермен біз қазір күресудеміз, соларды жауапкершілікке тартуға шара қолданып жатырмыз.